Ақштың Калифорния штатында толасы жауған нөсер соңы серге оласып, солтүстіктегі елді мекендерді суша екпетті. Салдарынан жолдар жабылып, кей жерлерде лай көшкіні жүрген. Оған қоса дүлей дауыл тұрып, ағаштар тамырымен жылынған. Электр сымдар өзіліп, елді мекендер жарықсыз қалды. Мамандар бұл соңғы 20 жылда болмаған рекордты жауын шашын екенін айтып отыр. Нөсерден кейін маңайдағы Сакраменто өзен арнасынан асып, 2000 тұрғын қауіпсіз аймаққа көшті. Дегенмен жергілікті метеорологтар алдағы күндері күн райы ашылады деген болжам жасайды.